Послесловие дательно-направительного падежа. Дейін, шейін, до. Мен сізді үйге дейін шығарып саламын. Мен сізді үйге дейін шығарып саламын. Я провожу вас до дома. Түскі үзіліс сағат 14:00-ге дейін. Түскі үзіліс сағат 14:00-ге дейін. Обеденный перерыв до 14:00 часов. Қарай, к по направлению. Мен саябаққа қарай бара жатырмын. Мен саябаққа қарай бара жатырмын. Я иду к парку. Мәшине қала орталығына қарай жүрді. Мәшине қала орталығына қарай жүрді. Машина двигалась к центру города. Жуық, около, близко. Сыныпта 30-ға жуық оқушы отыр. Сыныпта 30-ға жуық оқушы отыр. В классе сидят около 30 учащихся. Сәйкес, согласно, по. Жаңа ережеге сәйкес. Жаңа ережеге сәйкес. Согласно новому правилу. Байланысты. В связи с. Жұмысқа байланысты сұрақтар. Жұмысқа байланысты сұрақтар. Вопросы в связи с работой. Қарама-қарсы, напротив. Біздің үй сауда үйіне қарама-қарсы тұр. Біздің үй сауда үйіне қарама-қарсы тұр. Наш дом напротив торгового дома. Бола, из-за. Осыған бола ренжімеңіз. Осыған бола ренжімеңіз. Не расстраивайтесь из-за этого. Таман, к, близ, около. Ол сағат 2-ге таман келеді. Ол сағат 2-ге таман келеді. Он придет к 2 часам. Тарта, около, к. Мыңға тарта. Мыңға тарта. Около 1000. Салым еще имеет значение вклад, таяу, ближайший. Послесловие с именительным падежом. Үшін, для, ради. Сен үшін мен бәріне дайынмын. Сен үшін мен бәріне дайынмын. Ради тебя я на все готов. Туралы, жайлы. О, про. Біздің компания туралы айтты. Біздің компания туралы айтты. Рассказали о нашей компании. Бойынша. По, согласно. Жоспар бойынша жұмыс істейміз. Жоспар бойынша жұмыс істейміз. Работаем. Будем работать по плану. Бойы, весь, в течение. Балалар жаз бойы демалды. Балалар жаз бойы демалды. Дети все лето отдыхали. Барысында, в ходе. Шет тілін үйрену барысында. Шет тілін үйрену барысында. В ходе изучения иностранного языка. Кезінде, во время. Карантин кезінде біз онлайн жұмыс істедік. Карантин кезінде біз онлайн жұмыс істедік. Во время карантина мы работали онлайн. Ретінде, в качестве, в виде. Ол сыйлық ретінде әдемі кітап әкелді. Ол сыйлық ретінде әдемі кітап әкелді. Она в качестве подарка принесла красивую книгу. Бұрын, назад, тому назад.
Мен осы жерге 2 жыл бұрын келгенмін. Мен осы жерге 2 жыл бұрын келгенмін. 2 года назад я посетил это место. Сайын, каждый. Олар ай сайын семинар өткізеді. Олар ай сайын семинар өткізеді. Они проводят семинары каждый месяц. Арқылы, через, по. Мен сізге файлдарды электрондық пошта арқылы жіберемін. Мен сізге файлдарды электрондық пошта арқылы жіберемін. Я отправлю вам файлы через электронную почту. Сияқты, тәрізді, как подобно. Ол әжем сияқты бәліш дайындады. Ол әжем сияқты бәліш дайындады. Она готовила пирог, как моя бабушка. Шамалы, шақты, примерно. Лекцияға 20 шақты студент қатысты. Лекцияға 20 шақты студент қатысты. Около пары десятков студентов присутствовали на лекции. Ішінде, в течение. Бір күн ішінде дайын болады. Бір күн ішінде дайын болады. В течение 1 дня будет готово. Следующие послесловие исходного падежа. Кейін, после, через. Сағат 3-тен кейін менде кездесу бар. Сағат 3-тен кейін менде кездесу бар. После 3 часов у меня есть встреча. Соң, с, после, через. Осы жағдайдан соң бәрі өзгереді. Осы жағдайдан соң бәрі өзгереді. Все изменится после этой ситуации. Бәрі, с, со, в течение. Оның телефоны кешеден бері өшірулі. Оның телефоны кешеден бері өшірулі. Ее телефон выключен со вчерашнего дня. Бастап, с, начиная. Мен дүйсенбіден бастап демалысқа шығамын. Мен дүйсенбіден бастап демалысқа шығамын. С понедельника я выхожу в отпуск. Басқа, кроме. Бұдан басқа не керек? Бұдан басқа не керек? Кроме этого, что нужно? Бұрын, раньше. Ол жұмысқа үнемі бәрінен бұрын келеді. Ол жұмысқа үнемі бәрінен бұрын келеді. Он всегда приходит на работу раньше всех. Артық, лучше. Кітаптан артық досың жоқ. Кітаптан артық досың жоқ. Лучше книги друга нет. Астам, аса, более, свыше. Іс-шараға 1000-нан астам адам қатысты. Іс-шараға 1000-нан астам адам қатысты. Свыше 1000 человек приняли участие в мероприятии. Тыс, сверх, помимо, вне. Сыныптан тыс оқу. Сыныптан тыс оқу. Внеклассное чтение. Көрі, чем по сравнению. Мен кофеден гөрі шайды ұнатамын. Мен кофеден гөрі шайды ұнатамын. Я предпочитаю чай, чем кофе. Әрі, дальше. Әрі отыршы. Әрі отыршы. Дальше сядь, пожалуйста. Следующее послесловие творительного падежа. Бірге, вместе, с. Ол киноға өз құрбыларымен бірге барды. Ол киноға өз құрбыларымен бірге барды. Она пошла в кино вместе со своими подружками. Қоса, вместе, с. Азық-түлікпен қоса керекті заттарды да алдық. Азық-түлікпен қоса керекті заттарды да алдық. Вместе с продуктами взяли и нужные вещи.
қатар, қабат, вместе, с. Ол кітап оқиды. Сонымен қатар өз тілін дамытады. Ол кітап оқиды. Сонымен қатар өз тілін дамытады. Байланысты, связанный с. Оның жұмысы жаңа технологияларды зерттеумен байланысты. Оның жұмысы жаңа технологияларды зерттеумен байланысты.